Аса қамқор ерекше мерімді Алланың атымен бастаймыз. Ассалому алейкум құрметті бауырлар, құрметті көрермендер. Бүгінгі тақырып той жайлы болмақ. Мынандай қысқаша оқиғаға тоқталдым келеді. Бір күні бір бай болады. Оның көршісі кедей. Кедей бір күні той жасап, көршісін, яғни байды тойға шақыруға ағаз беріп, шақырып жатады. Сонда әлгі шақыруға ағаз алған бай шақыруға ағазына қарап отырып мырс етіп күледі. Бұл қайғыр мені тойға шақырғысы келіп тұр дейсің. Алдыңға берген той анасы қанша екен көріңдерші, соны апарып бере қояйын дейді. Барып, тойына келген спискіні қараса, әлгі көршісі, кедей көршісі байдың тойына 5000 теңге алып келген екен. Әлгі бай, осы 5000 теңгесін қайта алғысы келіп тұр екен ғой деп, не дейді, 5000 теңгесін қайтып берейік дейді. Сонда оның айтып жатқан сөздерін естіп отырған анасы баласына былай дейді. Балам, ол көрші өте жақсы кісі. Ол өте аз табыс табады. Ол үйіндегі бар мүлкін, бар ақшасын біздің тойға алып келген. Сен де сол көршің сияқты жомарт бола аласың ба? Сен де үйіндегі барлық ақшаңды сол секілді тойына апарып бере аласың ба? Сонда әлгі бай анасына қарап, ой ана, ол біздің тойға қайбір қалаумен келді дейсің, сол анау шақырған жұлдыздарды көріп суретке түсу үшін келді де дейді. Сонда анасы айтады, балам, сен тағы да қателестің, ол көрші жұлдыздарға қызықпайды. Оның бар арманы бұл дүниеде пайғамбарды түсінде көру, оған жұлдыздар сахабалар деп айтады. Міне, сонда әлгі бай анасына тағы да айтады, ой, ана қойыңызшы сізде, ол сол біздің дастарханға жайылған тағамдарды көріп, сонда өмірінде жеп көрмеген тағамдарды жегісі келіп келді ғой дейді. Балам, сол тойда. Мен байқадым, шам намазы кіргенше дастарханнан ауыз тимеді, ол ораза еді дейді. Оған сенің берген астарыңнан гөрі бір жұтым су мен құрма дәмдірек болды дейді. Міне, осындай оқиғалар орын алған екен, құрметті бауырлар. Біз той анаға міндет қылып қайтарып береді. Міне, осы апарып берген ақшамның қайтуы болады деп емес, соның қуанышына ортақ болып, соның қуанышына қуанып апарып берсек, қайтарып әкелуін талап етпесек, міне бауырға деген, ағайынға деген, туысқа деген жәрдеміңіз болмақ. Құрметті бауырлар, сіз қазір жасап отырған тойыңыз әлі осылай таспаға түсіріліп, тарихқа қалады. Біз өз ата-аналарымыздың өмірде жасаған тойларын көріп отырсақ, күлеміз, ғибрат аламыз. Ақсақалдардың берген батасын естігенде таспадан болса да аумин деп отырамыз. Неге? Себебі ғибратқа, салт-дәстүрге, мәдениетке толы той еді. Ал сіз қазіргі жасаған тойыңызды дәл ертең өзіңіздің немереңізге, шөбереңізге көрсете аласыз ба? Алла абырой берсін, баршаңызға Алла разы болсын. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатуһ.